Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, мистер Бейбіт. Достар, бүгін біз мынандай модқа обзор жасап кететін боламыз. Короче, достар, әрбір жерде осындай ағаштар өсіп шығатын болады. Қазір көрсетемін. Мынандай ағаштар өсетін болады. Мынандай ағаштар, қазір мынаны алып тастайын. Короче, осындай ағаштар өсетін болады. Сосын, достар, мынандай ағаштар өсетін болады. Достар, осы ағаштардың бір ерекшелігі, достар, маған қатты ұнағаны, сындырсаң, достар, қараңыздар, реалистичный құлайды, достар. Кәдімгідей бамбуктар алады, алынады. Қараңыздар, вот бамбук, мына бамбук, достар. Міне, достар, мына бамбук. Тіпті мынаны былайынан балтамен шығарып, достар, выживание ға қойып көрейін. Выживание ға қояйық. Ағашпен келіп былай шауып алсаң да, достар, осылай настоящий болып тұрады. Короче, иісі құлайды. Маған осынысы қатты ұнады, достар. Осы мод скачать етіп тартып алыңыздар, өте керемет мод. Былай мына екенсің. Ары қарай былайынан қазып алайық. Былай ағаш шауып кеткен кезде былай ең мықты модтардың бірі. Ал мыналар істемейді, олар істемейді, только арнайы ағаштар ғана істейді, достар. Дейсің ба? Міне, достар, осындай мод. Короче, бұны қалай скачать еттім, достар, сіздерге қазір көрсетіп кететін боламын. Осындай мықты мод, достар. Ема, қараңыздаршы, кәдімгідей құлайды. Достар, мен бұны қалай скачать еттім, жалпы сіздерге көрсетіп кетемін. Сіздерде телеграм канал бол, сіздерде телеграм болу керек. Қараңыздар, мынаған кіресіздер, телеграм каналға. Короче, модқа кіресіздер, достар, сіздерді автоматически телеграмға лақтырып жібереді. Содан кейін осылардың арасынан любой бір модты скачать ете алсаңыздар болады. Міне, достар, міне, міне, осыны басасыздар. Міне, осыны басасыздар, достар. Және Майнкрафтқа, Майнкрафт қатпайтын, қатпауға көмектеседі дейді. Бұл жақта түрлі модтар көп, достар. Міне, мен скачать еткенім Free Fire эмоция. Вот, достар, мен осы жерден скачать етемін, барлығын осы жерден скачать етемін. Достар, сіздер де скачать етіп тартып алсаңыздар болады. Сіздермен болған мен, мистер Бейбіт. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.